Талдықорғанда 18 жастан асқан туа бітті мүмкіндігі шектеулі жандарға күтім көрсетіле бастады. Қамқор арнауы әлеуметтік қызмет көрсету орталығынан 50 орындық бөлімше ашылды. Мекеме дефектология, физиотерапия, сенсорлық кабинет, оңалту бөлмесі және өзге де қажетті құралдармен толық жабдықталған. Ондағы мамандар ақыл-ой кемістігі барларға педагогикалық, психологиялық, медициналық көмек көрсетіп, түрлі шаралар арқылы еңбекке баулайды. Айта кетейік, бұрын облыс орталығында кәмелет жасына толғандарды бағатын мекеме болмаған. Сол себепті ата-аналар балаларын Қоғалы, Сарқан, Жаркент қаласындағы орталыққа апаруға мәжбүр болатын. Көптен бері көтерілген өзекті мәселе биыл өз шешімін тапты. Қазір көңіліміз орнына түсті да, енді егемен еліміздің келешегі үшін өзіміз жұмысымызды жалғастырудамыз. Бала жайлы болса, ата-ана да тыныш, өміріміз де тыныш, жанұямыз да тыныш. Баламыздың жағдайы жасалып тұр. Көріп тұрамыз, келіп тұрамыз. Рахмет үлкен. Сондай-ақ, мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес 2024 жылы Талдықорған қаласында 150 орындық оңалту орталығы құрылысы басталады. Жобалық сметалық құжаттар мемлекеттік сараптамадан 2024 жылы қаңтар айында шығатын болады.